Жоқтау айту күнама, жалдамалы жоқтаушылардың ісі дұрыс па? Қазақ дәстүрінде ері өлген әйелдің шаш шайып жылайтыны бар, бұған не дейсіз? Жоқтау жөнінде пайғамбарымыздың мынадай хадисі бар. Біреу қайтыс болғанда үстіндегі киімін жыртып, өзін ұрғылап, надандарша айқайлап, өкіріп жылаған адам бізден емес деді. Осыған сүйене отырып, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының шығарған пәтуасы бар. Ол пәтуада кісі қайтыс болғанда өкіріп айқайлап жылау жөн емес, бірақ қатты дауыс көтермей жылауға болады деп пәтуа берілген. Бұл жерде ең алдымен назар салып қарасақ, осы өкіріп жылау, айқайлап жылау, надандарша өзін ұрғылап жылау, немесе киімін жыртып жылау дегеннің барлығы Алла Тағаланың тағдырына көнбеу, тағдырға наразы болу, наза болу, яғни басқа түскен нәрсеге сабырлық көмісті танытпау дегеннен туындайды. Ал енді біздің қазақтың жоқтау жырларына назар салсақ, оның мұндай агрессиялық көңіл күйден мүлде ада екеніне көз жеткізе аламыз. Керісінше, қазақтың барлық жоқтау жырлары алдымен адамды психологиялық күйде дайындап барып, өлімді естірту жағы. Естіртіп болғаннан кейін сол адамның кісі қайтыс болып отырған адамның бүкіл іштегі күйінішін, қимастығын, сағыныш сезімдерін барынша ақтарыла айтуға мүмкіндік беретін етіп шығарылған жоқтау жырлары. Ол жоқтаудың соңынан көңіл айту, қазаға сабыр ету мәнінде айтылатын басу айту жырлары, осының барлығы да ең алдымен адамның іштегі күйігінің шектен шығып, назаға, налаға ұласып кетпеуі үшін, сабырға келуі үшін айтылған, жазылған дүниелер болып табылады. Сондықтан да қазақта күні кешеге дейін, тіпті бүгінге дейін деп айтсақ та болатын шығар, жоқтау жырлар кеңінен таралған, оның өзін тарихи мәні маңызы болған. Әрине, қай уақытта болса да ет жақын адамның қазасына күйінбеу мүмкін емес. Абай да айтады, ашынбай пенде сөйлемес, қайғотына ашынған деп Абай да айтады. Сондықтан кез келген уақытта осындай мұң шер өлеңдерінде жоқтауда назалы сөздерінің болуы қалыпты жағдай. Бірақ ол наза тағдырға немесе жоғарыда айтылғандай жаратқанның жазған жазымышына деген наза емес, ол ең алдымен қимастық, шер тарқату сезімдері ғана болып келеді. Қазақтың, мәселен, жоқтау жырларының бір үздік көрінісі ретінде Үмбетей жыраудың Абылай ханға Бөгенбай батырдың өлімін естіртуін айтуға болады. Осы жерде Үмбетей жырау өзі алдымен өлімді өзі естіртеді, одан кейін оған өзі көңіл айтады, жоқтау айтады, оның соңынан басу айтады. Соның барлығы осы бір үлкен жырда көрініс тапқан, бірақ біз оны қысқартып қана келдірсек, алдымен естірту былай болып келеді. Ей Абылай, Абылай, сөзімді тыңда тағыдай, өзіңнен біраз жас үлкен, Дөңбектаудай бас үлкен, жасыңда болған құрдасың, үлкенде болса сырласың, 80-нен аса бергенде қайрылмас, қаза келгенде батырың өтті Бөгенбай деп келеді. Осыдан кейін Үмбетей жырау Бөгенбайды өзі жоқтайды. Уа Алатаудай ақшадан асып тудың Бөгенбай, болмашыдай анадан болат тудың Бөгенбай, қалақайлап дулатқан қалдамандап шулатқан қалмақты қудың Бөгенбай, құбыла көшкен байтақтың ордасындай Бөгенбай, темір жұмсап оқ атқан қорғасындай Бөгенбай деп жоқтап келеді. Бұл жоқтауда ұзын сонар жоқтау. Мұның соңынан осы нәрсенің бәрін ақтарылып айтып болғаннан кейін Бөгенбайдай батырдың береке берсін артына, бірлік берсін халқына, жаратқан ием жар болып, пейіште нұры шалқығай деп, өзі басу айтып, көңіл айтып аяқтайды. Яғни осыдан байқап отырғанымыздай, халықтың мұң шер өлеңдері барлық уақытта да ажалды пенденің түбі бір ажалға қауышатын, оның жазымыштың белгілеп қойған бір яғни қадары белгілеулі бір тағдыр екендігін білдіре отырып, таныта отырып, оған бойұсынуға көбірек жетелейді. Қазақта жоқтау жазбаған ақын жоқ десек, артық айтқанымыз емес. Қазақтың исламды жетік білген небір ғұламалары, бертіндегілердің өзінен алғанда Абай да, мәшһүр Жүсіп те көптеген жоқтау жырлар жазып қалдырған. Олардың барлығы да жоқтаудың өз жөнімен, орнымен айтылған жоқтаудың шариғатқа шалыс еместігін жақсы білгендіктен жоқтау жырлар жазған. Мысалы, қазақта Абайдан артық шариғатты түстеп таныған соңғы ғасырларда ғалым жоқ десек, артық айтқанымыз емес. Сол Абайдың өзі Әбдірахман өлгенде қаншама жоқтаулар шығарады. Келіні Мағышқа оның атынан жоқтау шығарып береді. Баласы өлген анаға шығарып берген жоқтау деп арнайы жазған жоқтауы бар. Оспан өліміне жоқтау жазады, немесе басқа да көптеген жоқтау жырларды Абай өзі қалдырған. Солардың барлығы да осы жоқтаудың зар күйін,
қаза түскен кездегі қиындықта басымен көтерген адамның ішінен еріксіз туындап жатқан дүние. Бұл біріншіден сол адамның өзін іште күйгін шығарып алудың бір жолы болса, екіншіден сол дүниеден өткен адамның қадір қасиетін, жақсы мінез құлқын болмысын өнеге етіп, өлім үстінде тірілерге ой салудың бір көрінісі. Дәл сондай бір өте өнегелі жоқтауды қазақтың бір туар ұлы Мұса Шорманұлы қайтыс болғанда атақты мәшһүр Жүсіп Көпейұлы жазған. Ол бұл жоқтауды Мұса Шорманұлының келінінің атынан шығарған. Басына назар аударсақ, бисмилла сөздің басында көрдім бір қасірет жасымда, опасыз дүние дариғай, жанатам өтті жарандар, иманы жолдас қасында. Халайық бір сөз қозғайын, сүннеттен асып озбайын, асылық сөйлеп Аллаға шариғат сөзін бұзбайын деп басталады. Яғни осы сөздің өзімен ақ бұл жоқтаудың ешқандай да нала емес екенін, ешқандай бір тағдырға налу жаратқанға қарсы ыза сөз емес екендігін, бұның да сол шариғаттан озбай, сүннеттен озбай әдепті сақтай отырып, сол адамның қадір қасиетін пайымдату, адамдарға ой салу үшін жасалған дүние екендігін арнай аңғатқан. Осы жоқтау 28 бетке созылады. Өте үлкен дастанға барабар жоқтау. Ойлап оқып отырсаңыз, соның ішінде Мұса Шорманның бүкіл өмір жолы, ғұмырнамасы суреттелген, өмір бойы жасаған қаншама игі істері, қаншама халыққа өткізген жақсылығы, халықтың бірлігі үшін жасаған дүниесін барлығы сонда ақтарылған. Бұл шын мәнінде өте ғибратты жоқтау. Жалпы жоқтау жырының бүкіл ғибраты осы жоқтауда тұнып тұр. Адам баласын қалай өмір сүру керектігі. Ертеңгі күні сен дүниеден өткенде сенің соңында сені жоқтайтын, сен еске алатын ғибратты істердің қалу керектігі, сенің де адам баласына өнегелі өмір сүріп пайдаң тию үшін өмірге келгендігіңді барлығын аңғартатын осындай бір ғибратты мазмұн бар. Әрине, кез келген адамда өз жоқтауын, өзінің шер мұңын өлеңмен жеткізіп беретіндей ақындық қасиет болмайды. Сондықтан қазақта көбіне белгілі тұлғалар әсіресе қайтыс болғанда олардың жақындарына арнайы жоқтау шығарып беру болған. Біз жоғарыда атап өткен Абайдың келіні Мағышқа шығарып берген жоқтауы да сол. Әйел ананың, әйелдің атынан өзінің жарын жоқтауын Абай өз баласының қайғысын басынан сезіне отырып жазып береді. Бұдан басқа да біз біле бермейтін жоқтаудың көптеген ғибраттары бар. Мысалы, осыдан бірнеше жыл бұрын елге сыйлы бір үлкен азаматтың ағасы қайтыс болды. Өзінің ерекше жақын тұтқан бауыры сол кісі ағасының өлімінен кейін 10 шақты күн өткенде бір сыр айтқан болатын. Алғаш ағам дүниеден өткенде бүкіл өмір тоқтап қалғандай болды деді. Не істеп, не қоямын білмедім, не нәрсеге сенерімді, нені тиянақ етерімді білмедім. Еш нәрсе, ешкімнің сөзі, жұбату сөзі мені жұбата алған жоқ. Ешқайсы қайғым оңды, шерімді қозғайды алған жоқ, баса да алған жоқ. Есі кіресіл шығасыл адамдай жүрдім де қойдым. Ақырында ағамның жетісін бергеннен кейін әкешем ағам жерленген молаға барып, сол жаққа кетіп қалып, екі күн бойы қолыма күрек алып, солардың басын тікеннен шөп шаламынан тазартып, топырағын қопсытып, сол жерде жүріп, екі күн бойы іште сырласып, мұңдасып, бүкіл шерімді айтып, әрең дегенде өзіме өзім келдім. Сол жерде қазақтың жоқтауының қаншалықты ғибратты екенін түсіндім. Жоқтау айтып, аңырап, жылап-жылап алатын әйел адамдардың арманы жоқ екен. Қазақтың ер азаматтарын осы жоқтау айта білмеуі ішіне сақтауы көп нәрсені ер азаматтарының күйреуіне көп әсер етеді екен. Қазақ жылқыны ерекше жақсы көреді, себебі барлық жануарлардың ішіндегі ең сезімталы қазақтың жанына жақыны жылқы. Бүкіл жануарлардың арасында бауыздалар сәтте көзінен бір тамшы жас шығаратын тек жылқы екен. Сондықтан қазақ жылқыны сезімталдығы үшін атады. Егер қайтыс болған адамына егіліп жыламаса, оған жоқтау айтпаса, қазақтың ең ақыры жылқы ғұрлы болмағаны ма? Жалпы мына жоқтау деген нәрсе қазақты біріншіден күйіктен жоқ болып кетуден, екіншіден сезімсіз, жануар секілді сезімсіз болып кетуден сақтап тұрған бір үлкен ғибратты дүние екен деп, ол кісі сен осы туралы жазшы деп маған аманат еткен еді. Ол күні кеше бізде Дін істері агенттігін басқарған Қайрат Қайырбекұлы Ламашариф болатын. Бұл әңгіме әрине менің жоқтау тақырыбына белгілі бір дүниелерді жазуыма әсер етті. Өз басымнан алсам да, бала кезімізден торқалы тойдан гөрі топырақты өлімді көп көргендіктен мен бала кезімнен жоқтау жаздым. Олардың ешқайсысы мен бір жоқтау жазайыншы деген ниеттен туындаған жоқ. Ол табиғи түрде өзімнің бірге өскен, тай құлында тебіс бірге өскен бауырларым бірінен соң бірі қайтыс болып жатқанда туындады. Одан кейін өзіміздің есейгеге келе сырлас, абзал азаматтар дүниеден өткен кезде жоқтау жырлар туындады. Жақында әкем дүниеден өтті. Бұл жолы әрине
біздің көңіл күй мүлде басқа болды. Бұл жоқтау жыры емес, үлкен бір эссе, повесть ретінде туындады бұл жолы. Қалай болғанда да әр адамның өзін шер тарқату әдісі болады. Жоқтау жырда сондай әдістердің бір түрі. Бірақ бір нәрсені айту керек, қазіргі поэзияда көп деген жоқтау жырлар кездессе де, ол баяғы жырлар секілді әндетіп айтуға арналған жоқтау емес. Бұл мүлде басқа, бұл анағұрлым лирикалық сарыны басым, жеке тұлғаның өз күйігін айтуға көбірек келетін, халықтық мұңшер өлеңдеріне онша жанаса бермейтін жоқтаулар. Сол секілді қазір жоқтау айту мәнері де өзгеріп бара жатыр, ол үрдіс аздап қалыпта бара жатыр. Себебі барлық адам бірдей өзінің қайғысын айқайлап жылап шығаруға қабілетті бола бермейді. Кейбіреулер үнсіз жылағанды жақсы көреді, кейбіреулер жаңағы айтылғандай жоқтау жырларын жазып қана жұбанады. Сондықтан бұрындары жоқтау дүниеден өткен адамды танытудың, оның өмір жолын ғибраттап көрсетудің үлкен бір жолы ретінде, бірден бір жолы ретінде таралған болса, қазір ол бірте-бірте өрістен қалып барады. Себебі қазір дүниеден өткен адамның ғибратын танытудың басқа да жолдары бар. Бұқаралық ақпарат құралдарына шығарылады, газет журналдарға жарияланып жатады. Тіпті адам дүниеден өткенде хабарландыру беріп, жергілікті телеарналардан да көрсетіліп жатады. Бұрын осылардың барлығының рөлін тек қана жоқтау атқарған. Және кезінде мәселен, көп адамдар тілге тиек ететін нәрсе бар, ол әйел адамдардың жолдасы қайтыс болғанда шашын жайып жоқтап жылауы. Бұл да сол кезеңде символдық рөл атқарған өзіндік бір қажетті дәстүр болған. Ол заманда тағы да қайталап айтамыз, бүгінгідей газет журналы жайнап, теледидары сайрап тұрмағандықтан бүкіл келген адамға, сырттан келе жатқан адамға қай үйде қаза болғанын, кімнің қайтыс болғанын, барлығын, қай жастағы адамның қайтыс болғанын, қандай жағдайда өткенін білдірудің барлық жолын символикалық, яғни белгі нышандар атқарған. Мысалы, азаматы кісісі өлген қаралы үйдің үстіне қара ту ілінеді, яғни қара биенің құйрығы байланған ту ілінеді. Оның өзінің тірісінде мінген аты тұлданып, жал құйрығы күзеліп, еркін жіберіледі. Оның жесірі басқа да қаншама әйелдердің арасында жесірі басқалардан белгілі болу үшін, танылу үшін, кімге көбірек көңіл айту, кімге басу айту керектігін білдіру үшін оның жесірі шашын жайып жылаған. Жалпы қазақты атап айту керек. Қаралы киім қара киім емес, ақ киім болған. Қара киім ол басқа халықтардың үрдісі. Қазақта бәрібірде ақ киім киініп отырғасын, бір үйде бірнеше абысын ажын отыратын болғасын, жоқтау айтып бәрібірде жылайтын болған соң, сол жоқтау айтушының жан жарын, дүниеден өткен адамның жан жарын тану үшін осындай бір үрдіс болған. Және мұның алдын алып отырған, бұған жол болып отырған тағы бір дәстүр бар. Қазақ қыз баласының шашын қос бұрым етіп өреді. Себебі жас кезінен қосағымен қосағарсын, егіз бұрым секілді өмір жолын бірге өткерсін деп қос бұрым етіп өретін болған. Ал соның жолдасы қосағы дүниеден өткенде қос бұрымын тарқатып жылайтыны, сол қосағынан айырылғанын, бақыт жолын жалғайтын өзінің жан жарынан айырылғанын білдіріп жылайтын бір символдық мәні болған. Осы жаңағы жоғарыда айтылған символдарды қарасақ, нышандардың не үшін қажет болды дегенге қарасақ, қаралы үйде қара ту ілулі тұрса, оған келетін адамдар да соған лайықты күймен келеді. Әдетте сайындалада түрлі дәстүрлер бола береді. Кейбіреулер бір көршілес ауылда үлкен жақсы той болып, ақтүйенің қарын жарып жатса, сүйінші сұрап айқайлап келуі мүмкін. Ал қара туды көрген кезде ол ондай айқайлап келуден тыйылады. Немесе жау шаптылап айқайлап келетін жағдай болады. Немесе ел арасында жүрген сал серілерін думандатып, әндетіп келетін жағдайлары болады. Қаралы үйге ат шаптырып, шауып келуге болмайды. Осындайда қаралы үйдің төбесінде тұрған туды көріп ақ, немесе сыртта жүрген жал құйрығы күзелген жылқыны көріп ақ, сол арқылы адам қай үйге қалай бару керек, қалай жөнімен бата айту керек, көңіл айту керек, соның барлығына бір психологиялық дайындықпен келеді. Сондықтан бүгінгі күннің көзімен алғанда бізге ерсі көрінетін, ескіліктің қалдығы секілді көрінетін, мәні жоқ секілді көрінетін әртүрлі үрдістердің бәрінің өз кезінде белгілі бір мәні мағынасы болған. Оларға бүгінгі күннің биігінен, егер ол биіктік болса әрине, қандай да бір төрелік айтпас үшін алдымен соның ғибратын, мәнін біліп, сол кезінде қандай рөлі болғанын біліп барып, қарасақ, ой көзімен қарасақ, анағұрлым дұрыс болмақ. Тағы бір айтылуға тиіс нәрсе, ол қазіргі ақылы жоқтау мәселесі. Ақылы жоқтаушылар пайда болды деген сөздерді естіп жүрміз, бірақ өз басым осы күнге дейін бірде бір жерден ақылы жоқтау айтқан адамды көрген жоқпын. Соған қарағанда бұл бір жаппай жайлап бара жатқан үрдіс емес, некен саяқ мысалдар болуы мүмкін. Қазақта жоқтауды біреудің шығарып беру мүмкін болғанымен, оны айтатын адамдар сол қайтыс болған адамның ет жақындары, яғни қазаның қайғысын басынан өткерген жүрегімен сезінген адамдар ғана. Оны мүлде сезінбеген бөтен біреудің келіп жоқтау айтып отыруы, ол тек қана бір арнайы әртістің қойылымы секілді жасанды болып әсер қалдырмайтыны анық.
Қазақ басқасы басқа топырақ сумаған өлімді ешқашан қойылымға айналдырмаған. Сондықтан мұндай нәрсе не діни тұрғыдан, не дүниеуи тұрғыдан өзін ақтамайды деп ойлаймын. Егер ондай бір әдеттер пайда бола бастаған болса, олар да көп ұзамай өзінен өзі ысырылып қалып қояды деген сенімдемін. Себебі қоғам құндылықтарды өзі сұрыптайды, қоғамның сұранысына сәйкес келмеген, өзін ақтамайтын әдет ғұрыптар қашанда дәстүрдің озығы бар, тозығы бар демекші, тозық әдеттердің қатарына қосылып қалып қойып жатады.